Кеңес үкіметінен келе жатқан құрмет белгісі ретінде қолпаштау салып ел шапалақ ұрады. Осы дұрыс па? Ел түсінбей дау болады, бірақ осы дәстүрді айтпасам мен күнәға батам. Біліңіздер, өздеріңіз ойланыңыздар. Менің айтуым парыз. Себебі шапалақтау деген дүние қазақта болмаған. Қазақ дәстүрінде шапалаққа тыйым салған. Неге? Оның себебі мынада. Әбілістің әскері адамды Алла жолынан тайдыру үшін неше түрлі алдау, арбау салып қиянат жасайды. Сонда адамды алдап жіберген кезде шайтан қуанып, екі алақан шапалақтап, екі тізесін алақанмен ұрып қуанады екен. Сық-сық күліп, шапалақтап соғат, мазақ етеді. Шапалақ соғылған жерге періште жоламайды. Сол себептен шапалақ соғу қазақ қоғамында болмаған. Шайтан шапалақ деген осыдан шығып отыр. Қазақтар ертеден құрметтеу рәсімінде қуанышын білдіру үшін мынандай етіп құрмет көрсеткен. Бәрекелді, жарайсың, ойпырмай, шап-шап айналайын, керемет, тектілігін көрсетті. Аллаху акбар, әй сарбазым жарайсың, өйдөйт, әй бәрекелді батырым, нағыз ер тағы да басқаша дауыс шығарған. Қамшыларын көтерген. Білгенге маржан. Бауыржан Сатыбалдыұлы, Ешмағамбетов.